Assalamu alaikum, ардақтаған құрметті көрермен, бізде жедел онлайн сұхбаттардың легі. Өйткені қазір әлемдегі ақпарат, әсіресе Украина мен Ресей арасындағы соғысқа қатысты мәліметтер және Ресейге салынып жатқан санкциялар сәт сайын, минут сайын өзгеруде. Дәл осы санкциялардың әсері Қазақстанға қалай болады деген дүниені біз талқылауымыз керек, айтуымыз міндет. Дәл осы тұрғыда біз экономист, білікті маман, біздің YouTube каналымыздың бірнеше мәрте қонағы болған Сапарбай Жобаевты сұхбатқа шақырдық. Уақыт тапқаныңызға рахмет, Сапарбай мырза. Алдымен мына нәрсе, әлеуметтік желіден де неше түрлі қазір басында 500 теңгеге жеткен кезде доллардан қорқып едік, қазір түрлі әзіл қалжыңдар болып жатыр, түрлі прогноздар болып жатыр, 600-ден асама, 700-ден асама теңге деп. Алдымен қысқа осыны сұрайыншы, теңге қай жерге барып тоқтайды? Оны енді бір есі бар экономист айта алмайды. Себебі мынау Ресейдің Украина мен екеуінің арасындағы соғыстың қай кезде тоқтайды, қалай тоқтайды, Ресейдің рублі қай жерге барып тоқтайды, сондықтан бір нәрсе айту қиын. Бірақ кеше ғана 695-те тұрған теңге бүгін 687-ге, яғни 7 теңгеге күшейді. Яғни қайту бар. Бұл бізге бір, қалай десең, оптимистік пікір айтуға тұр келеді. Себебі анау айтқан үлкен интервенция болған жоқ. Әрине, біздің ұлттық банкіміздің жаңағы алтын валюта резерві 35 миллиард доллар. Оның бір 14 миллиарды, 14-15 миллиарды. Жаңа 485 теңге дегіңіз келді ғой, деймін, 600 деп айтып жүрдіңіз. Иә, 400, кешіресіңдер. 400... 95 еді, 487 теңгеге күшейді. Теңгеміз нығайды да, доллар түсті деп есептесек. Бұған себеп, негізгі себеп, сол ұлттық банктың 90 миллионға жақын долларды интервенция еткені, және оның алтын валюта резерві 35 миллиард, оның бір 14-15 миллиард долларда ақшада, оны істетсек болады, ал қалған 21 миллиарды алтында. Ол енді бізде сақтаулы тұрады деп ойлаймыз. Жақсы. Өте қарапайым сұрақ. Ресейге санкция салынды, рубль құлдырады, тарихта болмағандай тасталқан болды. Бірақ біз тәуелсіз мемлекетпіз, бізге неге бұл әсер ету керек, біз неге уайымдауымыз керек? Мен бұған осы 4-5 күннен бері жауап беріп жатырмын. Біз Ресей және 5 республика Еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндеміз. Дүниенің барлық мемлекеттері, мәселен, жаңағы Америка құрама штаттарында, Канада мен Мексикада нафта дейді, Европада Евросоюз дейді, Африкалық одақ деген бар. Барлық елдер, енді мынау Қытай енді өзі 1,5 миллиард, ол ешкімге былай жалынбайды. Индия, мәселен, өтелген бәрібір ол достастық мемлекеттермен қосылады. Жанындағы көрші мемлекеттермен бір одақ түзу керек. Өзімен өзі жалғыз бір ұзаққа кетуі өте қиын. Мынау Израильден басқа деп айтамыз ғой, енді Израиль ол енді қазір соның өзінде арабтардың ішінен ол өзіне дос іздеп жатыр. Сондықтан біз көрші мемлекеттеріміз, мәселен, сол жаңа Ресей, Белоруссия, Өзбекстан, Қырғызстанмен бәріміз бірге болып, ақшаны да, ақша жүйенді, монетарлық саясатты да, экономиканы да бірге алып баруымыз керек. Соның әсерінен біз Россиямен совет дәуірінде бірге болғанбыз, одан ұзап кете алғанымыз жоқ. Сауда саттығымыздың бір 40% Ресеймен, және де инвестициялар өте көп байланыстарымыз бар. Шикізатты көп аламыз, мәселен, жаңағы тақта деген нәрсе, металл қондырғылар, бәрі біз Ресейден аламыз. Өзіміздің дайын өндірген, осыған мен көңіл бөлмекшімін, біз Европаға шикізат шығарамыз, газ, мұнай, жаңағы бидай сияқты нәрселер, металл. Ал Ресейге дайын өнімдерді бір 14 миллиардқа экспорт жасаймыз. Егерде Ресеймен араны енді біреулер соны шығуымыз керек, анау-мынау дейді, онда біздегі металлургия, машина жасау, транспорт деген нәрсен бәрі тоқтайды. Жақсы. Бізде қазір жаңа өзің айтқанда Евразиялық экономикалық одақ деген бар. Ресеймен біріктік бірнеше ел бар тағы да. Сол жағынан енді шенгел деп бізді ұстап отыр ғой экономикамызды Ресей, қоярда қоймай қанын ішіп енді. Осы тұрғыда петиция жарияланды. Евразиядан шығу керек Қазақстан дейді. Сіз не дейсіз?
Енді қазір мына сенің де бір айтқан сөзің шеңгел деп ұстап тұр дегенің маған оншалықты ұнамайды. Біз өзіміз сол Еуразиялық экономикалық одақтың ынталандырып, соған ынта білдірген, соны бастаған Қазақстан. Егер де былай осы жақын тарих, өткеніне 25-26 жыл болды. 1994 жылы біздің президентіміз Москвада осындай біз бөлініп кетпейік, бәрібір экономикалық байланыстарымыз бар, сондықтан бір жақын одақ болайық дедік. Есіңде болса мен айтайын, енді жаңағы сен енді қазір бірден сұрау беріп жасын, Еуразиялық экономикалық одақ бізге не береді, неге шығып кету, көпшілік жаңа шығып кету керек дейді, я ма жоқ па? Петиция деп айтып жатыр, шығып кеткеніміз өте дұрыс болмайды. Неге? Мен бір сәл не дейді, басқа бір есіңе салайын. Орта Азиялық республикалар өздері Орталық Азия одағын құрған. Мен есімде бар. Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан. Не болды? Әлі есте де жоқ. Кейбіреулер білмейді осыны. Ал біз өте үлкен Орталық Азия банкын құрғанбыз, Қырғызстанда өткен жобалар жүзеге асырғанбыз, Талдықорғанда аккумулятор зауыт осы Орталық Азия одағының бір қаржыландыруымен басталған, Өзбекстанда да үлкен жобаларды бастаған едік. Бірақ арамыздағы өзара келіспеушіліктердің нәтижесінде, мен енді оны жақсы білем, кім келіспеген, бұл одақ жоқ болып кетті. Сөйтіп, Еуразиялық экономикалық алдын қауымдастық болды, кейін достастық болды, енді одақ болды. Сондықтан бұл бізге мәжбүри міндетті нәрсе. Біз бөлінсек, бөлінгенді бөрі жейді деген нағыз өшерді қолданылады. Мен жаңа қысқаша айттым, біздің экономикалық байланыстарымыздан осы Орталық Азия республикалардың ішінде сәл де болса салыстырмалы түрде алдыңғы қатардағы ел болып экономикамызды бір тоу бір 120-шы орындардан 55-60-шы орындарға көтерілуіміз осы Еуразиялық экономикалық одақтың арқасында. Біздегі нарық үлкен болды. Оны енді мен айта берсем өте көп айтамын. Бұны өзім қысқаша мамамын. Сондықтан бізге Еуразиялық экономикалық одақ керек. Бізге керек көбірек. Жақсы, мынаны сұрайын. Толасы санкциялар салынып жатыр, бүкіл әлем қазір кімге, Ресейге санкция салып жатыр, экономикасына бөлек, бүкіл футболдан не бар, құдайы бәрінен шеттетіп тастады, лақтырып тастады. Бүгін мына сейсенбі күні кеште Біріккен Ұлттар ұйымында Лавров сөйлей бастағанда тіпті бүкіл елдің өкілдері Лавровқа артын беріп шығып кетті. Масқараның көкесі болды Ресей, енді саяси тұрғыда көрмеген масқараның бәрін көрді, ол кісінің астында қалды. Енді сұрақ былай, Ресейдің экономикасы құлдырап бітті ме шаруасы? Қиналды, бірақ Ресейдің экономикасы құлдырап бітпейді. Неге? Сен жаңағы бүтін дүние деп асың ғой, тек қана дамыған европалық мемлекеттерді және оны қолдайтын жаңағы бір-екі Жапония, Тайвань дей ма, Австралия, сол сияқты мемлекеттер ғана. Олар көп болса 7 миллиардтың бар болғаны 1 миллиардына зорға жетеді. Қалған 6 миллиард Ресеймен сауда саттықты жалғастырады. Соның ішіндегі 1,5-1,5 миллиардтан 3 миллиардтық Индия мен Қытай, Орта Азия, араб мемлекеттері, арғай жалғастыра берсек болады. Олардың ешқайсысы қазір Ресеймен біз сауда саттықты тоқтатамыз деп атқан жоқ. Әрине, мына саяси соғысқа қарсы барлығы, біз де қарсымыз соғысқа. Соғыс болу керек емес еді. Қазақстан да қарсы. Келіссөздермен басқа да жолдармен шешілу керек еді. Өкінішті, енді ол басталды. Бірақ Россияның экономикасы Совет дәуіріндегідей жабық бір жағдайға үйреніп қалған. Ал бүгінгі күнде ол Қытаймен, Индиямен, жаңа мен айтқан мемлекеттермен сауда жасап, басқа жаққа қарай бұрып, өзінің экономикасын әрине өте қиын, өте төменге түседі, бірақ жалғастыра береді. Құрдымға кетпейді. Жақсы, Ресейдің халқы бәрібір өте кедей, қарапайым халқы. Мәскеудің шетіне шықсаңыз ақ адамдарды көрсеңіз аяп кетесіз. Кедейшілік одан әрі көбейеді ғой Ресейде. Әрине. Бір нәрсе сұрап кетейін, жауаптарыңыз қарап көрермен түсінбей қалмасын. Сіз Ресейді агрессор, басқыншы, қылмыскер мемлекет деп танайсыз ба? Иә.
Ол басқа көрші, өзің бауырлас, біздің де өте құрмет қылатын, бірге болған тарихымыз бір Украинаға басып кіріп, соғыс жариялап отыр. Жақсы. Енді бүгін біздің ұлттық экономика министрі бар, Әлібек Қуантыров. Енді бүгін әлеуметтік желіде көрсеңіз әбден енді күлкіге қалып жатыр. Ол айтыпты жаңағы енді Ресейге салған санкциялар бізге қалай әсер етеді десе, орысша айтқан екен, балды мен соны оқиын. Я же говорю, сейчас говорить пока рано, потому что ситуация может либо резко ухудшиться, либо резко улучшиться, дейді да. Енді айтуға әлі ерте, жағдай не өте жақсарып кетуі мүмкін, немесе өте құлдырап кетуі мүмкін дейді. Енді оны мен де айта аламын ғой, Құдай-ау, енді бұл ұлттық экономика министрі айта алмай жатыр. Сіз айтыңызшы, не болуы мүмкін Қазақстанның экономикалық жағдайы? Енді мынау ресми адамдарға қиын. Біз енді мынау оқытушы, сендер журналистер өз еркін пікірлерімізді айтамыз. Себебі ресми адам ертен әрбір сөзіне жауап беру керек. Сондықтан әрине жақсармайды. Біз осы Ресеймен бірге қазір бір 20%-ға өзіміздің теңгеміздің құнын жоғалттық, Ресей бір 30%-ға жоғалтты. Бұлды мен бір ашығырақ айтпақшымын, бұл өте жаман болды. Біз мәселен 2-3%-ға өзгерсе бір айқайлап шулап қиналатын кезіміз еді. Ал бұл бір 20% деген сөз, бұл өте үлкен. Бірақ бұл бір қалай десем екен, жаңағы бір айтып бастым ғой, құрдымға деген. Турция Түрк лирасы осы бір-екі айдың ішінде 48%-ға өзін несін сатып алу қабілетін жоғалтты. Ешқандай енді әрине халқы жаңағы қобалжып, қиналып, біздің жаңағы не дейді, олардың орталық банкі бар, Түрк банкінің бастығы 3 рет ауысты осы бір-екі айдың ішінде. Сөйтіп олар қобалжып жатыр. Бірақ сол Турцияның теңгесі, лирасы құнсызданғаннан кейін бүтін туристердің бәрі қазір Турцияда. Қазақтар барып Аланиядан үйлер сатып алып жатыр, арзан болып кетті деп. Бізде енді ондаған баруымыз керек емес, біз басымыздан өткізгенбіз осы нәрсені 2015 жылы. Оны нәрсені қайталауымыз керек емес. Сондықтан біз Ресейдің жаңағы монетарлық саясат дейміз ғой, енді рубльдің жағдайына қарап, соған қарап әрине дәл оман біргелікті емес, соған қарап іс көруіміз керек, өзіміздің бір шешімдерін қабылдауымыз керек. Жақсы. Мен бағана сұхбатқа сізбен келісерде мен сізге айтқан, бүгін әріптесім мен енді есімін атап жатпайын, өзі көрсе білер. Әріптесіміз пәтер алған екен, айтатын Артай, мен үйдің жөндеу жұмысын жасайын деп барсам, құрылыс материалдары 1-2 аптаның көлемінен бері сұмдық қымбаттап кетіпті дейді. Қазір енді бұл қымбаттап кетті, алдымен айтсаңыз жаңағы Ресейге экономикамыздың байланғаны бұл қазір жаппай қымбаттауға келе ме? Бірінші сұрақ. Және елдің бәрінің жаңағы басты проблемасы жаңағы азық түлік, одан кейін көлік, үй. Бұның бәрі бір шарттап кете ме? Так, бірінші неден бастайық? Азық түліктен бастайық. Біздің халқымыздың көпшілігін құрылыстан гөрі, жаңағы сен айтқан басқа нәрселерден гөрі азық түлік көбірек толғандырады. Бұл бәрімізге керек, күнделікті нәрсе. Мен былай айтайын, осы соңғы 2 жылда, 20-шы жылда пандемия басталды ғой, 21-шы жылы өткен жылы, биыл 22-шы жылда дүниежүзілік тамақ қауымдастығы бар, азық түлік қауымдастығы. Ол Біріккен Ұлттар ұйымының жанында. Солар айтып жатыр, әр жылда 30%-ға тамақ қымбаттап жатыр дейді. Биыл да осы 30%-ға қымбаттайды дейді. Ал бізде мынау статистиканың және өзіміздің де есептеріміз бойынша 12-15%-ға, бізде инфляцияны 8%-ға дейміз ғой, бірақ тамақ 12-15%-ға қымбаттады. Кейбіреулері одан да көп. Неге? Себебі біз тамақтың 80%-ын өзіміз өндіреміз. Аллаға шүкір деуіміз керек, біз тамақты экспорттаушы мемлекетпіз. Бидай экспорттаймыз, ұн экспорттаймыз, өсімдік майын экспорттаймыз, тірі мал, етті де қазір экспорттауды бастадық. Сондықтан тамақтың негізгі картопты экспорттаймыз, жеміс жидегіміз Аллаға шүкір жетеді. Қазір Ресейге 40 қабаттарды экспорттап жатырмыз. Сондықтан біздің осы тамақтан мына дүниежүзіндегіден гөрі жағдайымыз жақсырақ. Бұл бірінші. Әрине инфляция болады. Әрине баға 10-12%-ға өседі. Оны қалай десем екен, біз Солтүстік Корея, Совет одағы сияқты ұстап тұрамаймыз бағаны. Себебі біз әлемдік нарықтық, ашық нарықтық экономикамыз.
Bir ғана мысал айтайын. Мәселен, біздің бидай қазір бидайдың бағасы өте өсіп жатыр. Оны біздің фермерлер өндірген өнімін, осы қазір форвардтық, фьючерстік контрактар жасайды, осы күзде кім сатып алады деп, себебі ақша керек қой. Сол нәрселерде жаңағы кейбір шетелдік сатып алатындарға қазірдің өзінде жаңағы келісім шарт түзіп жатырмыз. А неге түзбеске? Ол баға сол сыртта қымбат болып тұрса, біздің жаңағы Қазақ Прод корпорация дейміз, ол төмен бағаға алуға мәжбүрлемейді ғой. Оған кім сатады арзанға? Сондықтан бидайдың бағасы сәл көтеріледі инфляция деңгейінде, ұнның бағасы да көтеріледі, кейін нан өнімдері де көтеріледі, бірақ сол өндірушілердің табысы көбейеді. Олар салықты көбірек төлейді де, біз анау 1.2 миллион 10%-лық неміз бар дейміз ғой кедей адамдарға. Сонда қалған 90% адамдар сәл ақшаны көбірек төлейді де, жаңағы 10% адамға жәрдемге бюджетімізден мүмкіндік болады. Бұл бір. Енді құрылыс енді әңгіме жоқ. Бұл 2 жылдан бері айтып келе жатырмыз. Бұл жаңағы 20-30%-на өсе береді. Себебі оның себебімен көп айтқанмын, және қайтарып айтамын. Қазақ халқының көшпенді жасағаны бізді Совет одағында бір адамға 16 метр квадраттан зорға жеткіздік 50-70 жылда. Бүгінгі күнде соны бір 20 квадрат метрге жеткізіп отырмыз. Ал Европа мемлекеттерінде 45 квадрат метр. Әлгі 1,5 миллион біздің діндастарымыз Ирак, Сириядан, Ауғанстанда барғандар біреу көшеде қалған жоқ. Әр үйлі жайлы болып кеттік Германияда. Ал біз өзіміздің ауылдан келген бір 200 мың ба 500 мың адамды қамтамасыз етуге қиналып жатырмыз. Неге? Тарихымыз да сондай. Біз көшпелі жаңағы киіз үйде жасап үйренгенбіз. Енді мүмкін осыны қараңдар, жылына бір адамға 1 квадрат метр құру үшін біз 19 миллион квадрат метр үй салуымыз керек. Қазір өткен жылдары 12-ге жеткенде қуандық. 12-ге енді жеттік деп. Ауыл әлгі ескі үйлерде шығады. Сондықтан үйге сұраныс көп, үйдің бағасы да өседі. Мынандай нәрсе бар. Оның бағасы әрине өскенін жақсы көрмейміз. Бірақ бағасы өссе, үйді салуға құштарлар көбейеді. Құрылыс компаниялары көбейеді. Егер де үйдің бағасын төмендете берсең, ешкім үй салмай қояды. Бірақ халықтың ақшасы жетпейді оны алуға. Халықтың енді мен жаңа қайтадан айтамын. Халықтың барлығының мүмкіндігі шектеулі деп айта алмаймыз. Әрине, жаңағы біздегі бір 3-5% өте байлар бар. Олар бұл нәрсені уже шешіп болды. Орта қолды адамдар мен жаңағы мұқтаждар дейік, бір 10% дедім ғой. Жаңа орта қолдылар өздерінің әрекетін өздері жасау керек. Мүмкін бүгін жетпес, ертен жетеді. Оның мүмкіндіктері бар Қазақстанның жағдайына. Ал енді жаңағы бір 10%-ға біз үкімет жәрдем беру керек. Ол үшін мен көп айттым, жаңағы салықтарды көбейту керек. Анау біздегі квазимемлекеттік кәсіпорындар дейміз ғой, олардың табысын қайтадан бөлу керек. Міне президентіміз осы нәрсе бойынша өте үлкен жұмыстар істеп жатыр. Байлар байып кете бермесін, сәл ортадақты, орта тапты қалыптастыруымыз қажет. Жақсы. Көлікті айтпай кеттіңіз. Көлік мәселесінде мен анау айтқан бір не дейді? Шешілмеген мәселе бар деп ойламаймын. Бізде мынандай бір статистика бар. Мынандай қымбаттайды, қымбат. Қымбаттамаса да мынау утилиз бор дедік қой, кәдеге жарату алымдарын сәл төмендеткеннен кейін баға бір тұрақты тұруы мүмкін. Бірақ 3 айдан кейін, 6 айдан кейін көліктің бағасы да қымбаттайды. Неге? Себебі Ресейде көлік өндіру тоқтайын деп тұр. Ол тоқтатқаннан кейін бізге жаңағы біздің кәсіпорындар да ондай жаңағы көп бөлшекті біз Ресейден аламыз. Мынау шетелдік көліктерге олар бөлшектер келмегеннен кейін бізді қиналамыз, басқа жақтан іздеуге тура келеді. Мүмкін Қытаймен көбірек әріптестікті арттыратын шығармыз. Бірақ көлік қымбаттайды. Оған дайын болу керек. Иә, енді бірақ ауызша айта кетейін, енді көрерменге біз енді осы тақырыпты біраз жасағанбыз. Утилиз бордың 50%-ға түскені көлікке түк көмектескен жоқ. Айдалған көліктердің бағасы қайтадан шарықтап кетті. Бұл өкінішті. Енді мына сұрақты қояйын. Алдымен халыққа айта кетейін. Криптократия деген түсінік бар. Ол
belgili bir memleketin biliginin içinde jürgen orular, jemkorlar, olar tek kara basından gana baylıq üçün jumıs tüydü. Bunu nege aittim? Mine, 1-ci Nauruzda Ulıbritanya parlamentinin deputatı Margaret Hodge söyledi, söylegende büydedi Saparbay Mirza. Men Sırtkı İster Ministerine 2 sıraqtı joldadım deydi. Biri Resi Dumasının müşelerine tikeli sanktsiya salu jekeli jäne Putin'nin basıp duru operasyasını koldagan baska da memleketlerdin kleptokratlarına sanktsiya salu deydi. Mine menin kolumda mına Kastak'tın makalası tur, osıgan süyünetin bolsam kleptokrat jaña kleptokrattar bar memlekettin içinde Kazakstan degende bul kisi atap ketipti deydi deputat. Ulıbritanya bizdin kleptokrattarga endi urular köp qo endi tikeli sanktsiya salat dep oylaysız ba? Olarga salınan sanktsiya halka kanday da bir əsərin tigizuwi mümkün ba? Nartay, bu jağalıq emes. Ostan bir mejimçe 2-3 hafta aldında sol Ulıbritanyanın parlamentinin müşesi so Kazakstandagı жана сен айтып аткан клептократия дейди. Мен буларды бийлик пен олигархия дейм. Себеби бизде ол бир жана 162 адам дейбиз. Онун баары жүрттүн баары биледи. Биз бурундан деген соғыс менен байланыштырып отуруп баскан нерсе. Я, буларды бир биз бурундан билгенбиз. Олар жаңагы сол Улуубританияда үлкен-үлкен жаңагы миллиондаган үйлөрдү алып жатыр. Бул нерсе, калай десем экен, олардын жаңагы салатын санкциялары мен заңды деп ойлаймын. Оны неге біз одан қорқуымыз керек? Егер де өзінің елінен алып қашып, соны шетелге шығарса, кезінде ана бір мынандай нәрсе болған, бір қызық бүгін бір журналист осыны есіме салды. Мынау Англия, Испаниялар жаңағы Африканы, Оңтүстік Америкаларды басып алған кезде, сол елдің енді ол кезде ол жаңағы бір қауым дейді ғой Африкада. Солардың көсемдеріне жай білезік, алтын беріп ақ оларды бас бостандығынан айырған. А біздің клептократиямыз қазір өзіміздің халықты тонап, сол жаңа шетелден келген инвестицияларды қалтасына басып, сол алтынның жаңағы әшекейдің орнына шетелде үйлер алып жатыр. Ешқандай психология өзгерген жоқ. Дәл сол нәрсе. Бұндай нәрселер мынау өкініш енді былай тарихта болған Филиппиннің де жаңа бастықтарының бәрі осыны істеп жатыр. Мына нәрсені сұрайын. Қазіргі ана шетелге кеткен деп айтып тұрсыз ғой. Дәл қазірде осы Қазақстан билігінде жүргендердің ішінде клептократтар бар ма? Әжені бар. Неге жоқ? Ай, қалай десем екен, мен айтып отырмын ғой ашық. Мәселен, Швейцарияда мәселен үй алып жатқан Ұлыбританиядан үй алып жатқан, Панамадағы жаңағы есеп шоттарында миллиардтарды ұстап тұрған адамдарды, оларды не дейміз? Халықты не дейді әлгі? Үлкен-үлкен кәсіпорындарды елем салық төлеместен өздеріне сол жаңағы біздің билік болғаннан кейін жеңілдіктер алған, салық төлемеген, айлықтарын миллионда қоятын адамдар жоқ дейсің ба? Енді сен менен мынандай осының атын айт, анау мынау деу, енді бұны сотта айтсын. Мен ол мәселен осының атын айтап, ол бір тергеу болу керек, оның жаңағы құжаттары болу керек. Содан кейін соттың шешімімен аты атылады. Жақсы. Енді мәселе былай. Былай-былай сапармаймыз. Дәл қазір бетіп бөлейін. Қазір жәрдемақыға күн көріп отқан мүлдем қор жоқ біздің елімізде азаматтар бар, отбасылар бар, өкінішке орай. Олар тек жәрдемақы айлыққа қарап отыр. Азмаз олардың айлығы жәрдемақысын қазір мемлекет бәрін көбейтіп бермейді. Анау депозиттеріне ақша 10% қосып береміз деген бағдарламаға да олардың мүлдем қатысы жоқ, өйткені оларда ақша жоқ енді. Ол азаматтар, біздің қандастар, отандастарымыз дәл қазіргі деймін, ал инфляция болып дауырып жатқан кезеңде не істеу керек? Өкімет оларға жәрдем беру керек. Өкіметтің функциясы бұл мәселен қаржы саясатында әлгі ақшаны қайта бөлу деген үлкен функциясы бар.
қайта бөлу, қайтадан бөлу деген сол мәселен кәсіпорындар, мәселен мен ашық айтайын, біздің мынау банктеріміз есеп берген кезде мақтанады. 30%-ға біздің жаңағы табысымыз көбейді дейді. Айналайында қайтып көбейттіңдер. Сол халқымыздан, кәсіпорындардан алған пайыздарға көбейттің сен. Соларды жаңағы қайта бөлгенде, мәселен жаңағы бір дисконттау деген нормасы бар. 10%, 15%-ға дейін табысы мәлі 20% төлесін. 20% олардың салығы. А қалған жаңағы үстіндегі 20-15% табысынан, жоғары табысынан 40-50% төлету керек. Осындай тәжірибені мен неше рет ұсынып жатырмын. Кейін жаңағы көп айлық алатындардың салығын көбейту керек. Прогрессивті салық өзіңе де айтқанмын. Сонда біздің бюджетте жаңағы мұқтаждарға жәрдем беру мүмкіндігіміз көбейеді. Сөйтіп біз оларға жәрдем береміз. Жоқ, жаңа адамдар не істеу керек, отбасылар үндемей тып-тыныш отыру керек па әзірге, иә? Жоқ. Олар егер де мұқтаждығын бізде енді дәлелдей алады ғой. Олар сол ауыл округына, егер де ауыл округы тыңдамаса, аудан әкімшілігіне барып, менің жағдайым қиын, мен ауырып қалдым, мен жұмыссыз қалдым, менің балдарым көп деп, солардан үкіметтен жәрдемді талап етуі керек. Сонда ертең біз сендерге бәрі қымбаттап кеттіріп көмек сұрау керек. Баттайды ол қымбаттағанда жәрдем. Неге біз әр жылы бюджеттен берілетін жәрдемдерді индексация жасаймыз? Аз енді, мен мәселен көбірек болғанын қалар едім, бірақ ол мүмкіндіктен келіп шығады. Жақсы. Мен мына нәрсені түсіндіру, халыққа айту керек бұл тұрғыда, үкіметке деп отқан жоқ. Сондықтан халық енді бәрі қымбаттап кетсе, жергілікті атқарушы органнан талап ету керек дедіңіз. Жақсы. Екінші мәселе. 100 000 теңге мен 1 000 000 теңгенің арасында қоры бар. Отандастар не істеу керек қазір? Доллар сатып алсын ба? А, ақшаны қалай сақтауды сұрап жатсын ба? Иә, 100 000 теңге мен 1 000 000 теңгенің арасында өзінің қоры бар отандастарға не айтасыз, не істеу керек? Былай дейік, біз үшке бөлейік осы халықты, Қазақстан халқын. Жаңағы 250 000 дейміз ғой біздің орта айлығымыз, енді сәл жоғарырақ. Мен осы кеше бір журналистен сұрасам, 250 000 қолыма 200 000 алам дейді, мейлі. Олар теңгеде ұстау керек, олар еш нәрсе басын қатырмасын. Оны депозитке салам, үйтем, бүйтем, соны долларға ауыстырам десе, жаңағы ауыстыру бағамының дана өзі жоғатып қояды. Сондықтан ондай халық бізде өте көп, мәселен 50% дейік, олардың басы қатпайды. Теңгеде айлыға бассын, сол айға соны жасап, жаңа коммуналдық төлемдерін төлеп, азғантай ғана бір 20-30% жиеп, бала шағаңа немереңмен жасай бер. Енді орта қол бар. Жоғарыдағы бағанағы бір 5-7% бай дедік адамдар бар дедік қой, миллион, жаңа сен миллион деп асын, миллионнан ары қарай, айына миллионнан ары қарай алатындар, олар бізден жақсы біледі ақшаны не істеу керек екенін. Олар жаңағы валютасы да бар, бизнеске де. Бір секунд, менің айтқаным табыс емес. 100 000 теңге мен 1 000 000 теңгенің арасында қолында ақша бар, адамдар бар, жинағаны бар сол. Солар не істесін ақшамен деп отырмын. А, енді соған келдік. Қара. Солар осыдан біз 10-15 жылдан бері айтып келе жатырмыз, әр тараптандыру керек өз табысыңды. Оның 1/4-ін депозитке салу керек өзіміздің теңгеде, себебі арайда 10-15-12% табысы болады. 1/4-ін жаңағы евро, ямасам долларды валютада салу керек. 1/4-ін егер де білетін болсаң қаржы құралдарына салу керек, алтынға салу керек, яғни олар ұзақ мерзімді инвестиция. Акция, облигация, ARD дейді өте көп, алтын аласын, қазір ұлттық банк сатып жатыр. Қалған 1/4-ін, егер де сен 100 миллион болсаң 25 мыңына, көшпес мүлік алуың керек, жер ма, үй ма, сөйтіп ол өзіңді бір жаңағы пассивті табыс беретін нәрсе істеуің керек. Бізге осы 4-5 жетеді. Жақсы. Бірақ 4-5 жетеді. Әзірге дейін бар жиған терген 1 000 000 теңге болса, адамдар тып-тыныш теңгеде ұстап отырсын дейсіз ғой. Теңгеде ұстай берсін. Ол 1 000 000-2 000 000-ға дейін жинағаның болса, оның басын қатырма. Ол сен еш нәрсе жоғалтпайсың. Инфляция деңгейінде жаңағы пайызы 10%, кейін ұлттық банк сыйақы беремін деді ғой, 10%. Сол 22% саған жетеді. Жақсы. Енді мына бір сұрақ. Осында инфляция болып жатқан кезде мынадай пікірлер айтылады елде. Ой, қанекі кредит алып тастау керек, кейін бәрі тиын болады, төлеу оңай болады дейді. Оған не айтасыз? Әрине дұрыс. Кредит алсаң, егер де пайызы төмен болса,
Mesela жаңағы инфляциядан, инфляция 8-10 деп отырмыз ғой. 7%-дық отбасы банктан, яғни мысалы жаңағы автомобильді кредиттерді, мемлекеттік кредитті несиені алсаң, ол пайдалы растанды. Себебі оның қайтарып беретінің бір 3-4-5 жылда ол ақша оңайырақ табылатын болады. Ал енді бірақ 25-30 кейбіреуге mikrokredit ұйымдардан 56%-ға дейін рұқсат берді ғой, 50%-дан алатын болсаң, ол саған жәрдем бермейді. Бәрібір қиналасың. Жақсы. Рахмет, Сабырбай Мырза, уақыт тапқаныңызға. Саламат болыңдар. Ендеше мына оқиғалар реттелгеннен кейін студиямызда отырып, жақсылап отырып бір подкаст жасаймыз, сол кезде тағы бас қосатын боламыз. Сау болыңыз. Жақсы. Саламат болыңдар.